Bugün Obus Kulemi'nde Ağılşın Tili Pәні Мұғалімдердің семинары өтті. Семинар бағыты білім беруді дамыту орталығының жұмыс жоспарына сәйкес CLIL әдістемесі бойынша пәндік тілді кіріктірілген оқытудың практикалық дағдыларымен таныстыру. Педагогтердің кәсіби біліктілігін арттыру, білім сапасын көтеру мақсатында өткізілді. Ағылшын тілі пәніне енгізілген жаңа бағдарламаны таныстыру семинары 3 бөлімді қамтыды. Ашық сабақтар шеруі, шеберхана және теориялық-практикалық бөлім. Семинарға аудан, қала көлемінен 40-тан астам мұғалім қатысты. Бұл жаңа әдіс тәсілдерді пайдаланудың тиімділігін талқылау, практикалық тұрғыда оқушылардың топтағы қарым-қатынасының маңызы жайлы ақпарат алуға жағдай жасау. Сонымен қоса бүгін осы әдістеме бойынша жаңа білімді меңгерту және пәнге деген қызығушылықты арттыру, оқушылардың алған білімдері мен тапсырмаларды орындау барысында 7-11 сыныптар арасында ашық сабақтар мен шеберлік сағаттары көрсетілді. Семинардың мақсаты, яғни тақырыбы Subjects Integration with Theory of English тақырыбында бүгінгі семинарымыз өткелі отыр. Семинар 3 бөлімнен тұрады, яғни ашық сабақтар шеруі, шеберхана және теориялық-практикалық бөлім. КЛИЛ әдістемесі оқушылардың танымдылық, коммуникативтік құзыреттілігін дамытуға, функционалдық сауаттылығын арттыруға қолайлы бағдарлама. Ал ел болашағы білімді ұрпақ десек, жаңа үрдіспен білімді жастар тәрбиелеу ол құптарлығыс. Айдос Ашкенов, Виктор Прутков, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.